Тобылдық фермерлер бұйыл жинаған астықты өткіз алмай отыр, өйткені нарықты көрші мемлекеттің бағасы төмен бидайы жаулап алған. Жергілікті диқандар сырттан астық кіргізбеу жолдарын қарастыруға жеттейді. Бұл мәселеге қатысты бүгін президент те айтты. Халыққа қызмет көрсету және өнім өткізу үшін елімізде ауыл шаруашылығы кооперативтері құрылады. Оларға құрал жабдық және техника сатып алу үшін субсидия қарастырылады. Мемлекет басшысы мұнан басқа тағы да бірнеше тапсырма берді. Толығырақ Заңғар Сыны айтады. Тек Тобыл өңіріне күн сайын жүздеген жүк көлік Ресейден арзан астық тасиды. Жергілікті фермерлердің болжамына жүгінсек, бір күнде елімізге 30 мың тоннаға жоқ бидай жеткізіледі. Трейдерлер Ресейден жеткізілген астықтың тоннасын 80 мың теңгеден сатып алып, экспортқа жөнелтуде, ал отандық өнімге сұраныс жоқ. Сондықтан құны да құлдырап барады. Өткен күзде фермерлер өнімнің тоннасын 120 мың теңгеден өткізген екен. Сол тұста азық-түлік корпорациясы 115-123 мың теңге аралығында баға белгілеген. Дәл осы бағамен тағы астық сатып алса, талай шаруа тығырықтан шығар еді, дейді диқандар. Корпорацияда кішкене енді осындай жағдайды көріп отқанда, хотя бы 1 миллион тонна закуп әвелет етсе, товаропроизводительдерге. Оны өзіміздің шаруалар береді кішкене. Онда нарықта тағы да баға көтеріледі. Жерменшілермен сөйлескенде олар да не против. Өйткені олар алдында 120-115 теңгеден алды. Қазір ұндарынды өткізе алмай отыр. Ұндарынды. Не майларын өткізе алмай отыр анау май істейтін заводтар. Дер кезінде демеу қаржының берілмеуі де жергілікті фермерлерге жығылғанға жұдық болып тұр. Айтуларынша былтырдан бері субсидия ала алмай жүрген шаруалар бар. Биыл аймақтың ауыл шаруашылық саласына 43 миллиардтан астам қаражат қарастырылды. Қомақты соманың 1 миллиард 700 миллионы диқандарды қолдауға бағытталады. Жаңа ақпараттық жүйе көшуге байланысты көптеген қиындықтар туғызылып жатыр. Яғни барлық шығып жатқан осы қиындықтар, проблемалық сұрақтарды біз уақытында ауыл шаруашылық министрлігіне жеткізіп жатырмыз. Мемлекет басшысы 8-ші сайланған Қазақстан Республикасы парламентінің алғашқы сессиясының ашылуында ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру жөнінде айтты. Бұл мақсатқа 1 триллионға жуық теңге бөлінеді деді. Ауыл шаруашылығы кооперативтері халыққа қызмет көрсету және өнім өткізу үшін құрылады. Оларға құрал жабдық және техника сатып алу үшін субсидия беріледі. Осы мақсатқа 1 триллионға жуық теңге бөлінеді. Ауыл ел бесігі, ауыл аманаты жобалары ауылды дамытуға арналған жаңа тұжырымдамаға арқау болуға тиіс. Президент ауыл шаруашылығы саласындағы реформаларға сапалы заңдарға жетекенін және бұл жұмысқа ауыл партиясы араласатынына сенім білдірді. Астық түлкедегі шаруалар осыған үміт артып отыр. Заңғар Санай, Қайрат Елеусізов, Астана Таймс, Қостанай.